Есімім Азимова Айнур. Ой, кешіріңіздер, Абдрахманова Айнур. Я, біз Руслан екеуміз үйлендік. Өтті. Достарымыз, туған туыстарымыз барлығы бізді құттықтап жатқанда әлемдегі ең бақытты жандар біз деп ойладық. Я, үйлену оңай, үй болу қиын. Руслан екеуміз Алматыдағы барлық жалдамалы квартираның иесі мен түсін жаттап алғанбыз. Алло. Я Руслан Абдрахманов. Şımba? Kuş! Adobre! Bomboleo! Bomboleo! Ya, biz bugünde hiç kaşan unutmayız. Yendi bizden öz üyümüz var! Yendi biz o süyde üşüyümüz duramız. Мен, Руслан, және ипотека. Жан. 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 Рахат, я өз үйімде оянған. Иә, осы рахат үшін, бірақ айына 120 мыңнан төлейміз. Сен кухняны өртеп жіберген шығар деп ойлап отырдым. Жоқ, жан, бұл романтика ғой. Еуропада таңғы асты осылай ішеді. Қазақстанда таңғы асты бет қолды жуып барып ішеді, түсіндің бе? Фуй, ой. Таң атпай адам шошытып. Осы біздің күйеу жабайы ма, бірдеме? Жан! Оу, жан, ботам, қошақан, I love you, baby. Таң атпай шошып жүрдің, ол салайын ба жағымнан? Неге мына екеуін бірін сыртқа салып қойғансың? Жан, енді басқа дұрыс жоқ. Сен жұмыстан сұрандың ба? Жоқ, сұранбадым. Жан, қоныс той бүгін ғой. Мен жалғыз өзім продуктыға барып жүрмейін, еще посуда аламыз. Бүгін сұранамын, сен үйдегі шаруаларды бітіре бер, хорошо? Бірге барамыз ғой. Қонақ күткеннің бір жақсы жері достарыңмен бас қосу. Руслан екеуміздің достарымыз көп, бірақ ең жақыны ол... Досым, мені басқа документтері сұрап шақырып жатыр, сен мен кредиттерім жүрерші. Кім тоқташ? Тап сол бастықтар мен қағаздарымды қазір сұрап атпаған шығар сол. Досым, туалетке қағаз апарды. Мен қағаздарымды туалетке апарып қойған сіз. Кешірші просто, кеше өткен күнде тамақ жеп қойған ба? Елді содан ауырып тұрмай сен? Жоқ, тамақ болмай, бүгін соны тағы жеп тұрмын. Жанар екеуміз мектептен бері құрбымыз. Жанармен ақылдасқан маған қатты ұнайды. Үнемі мені қолдап жүреді. Жанара, ал. Мант жасай салайын ба? Иә, мант істесейш. Ма, бірақ құран оқытылады ғой. Ет тамақ дұрыс шығар, иә? Иә, ет дұрыс. Или екеуіне істей салайын ба? Иә, екеуінде істесейш. Жоқ, ашынан да суп жасай салайын ба? Мхм. Сұп жасай сал. Келісем, кейде тым артық қолдап кететіні бар. Жалпы жанарға бірақ нәрсе қызық. Айнура, кешке ғазиз келеді ғой, иә? Иә, да? Онда шикарный болып келуім керек қой, көрген кезде бірден ғашық болып қалатындай кәдімгі кинодағыдай ше.
Айт бақшы, ғазиз демекші. Асужитель алу керек. Неге? Алло? Алло. Руслан. Сен мен жақсы көресің ба? Жоқ. Қалай сонда жоқ? Қазір сен маған, сен мен жақсы көресің ба дейсің. Мен я дейм. Сен айтасың, базарда ертең холодильник көрдім кеше. Көйлек көрдім тағы басқа. Мен соған айтып отырмын, жоқ. Ақша жоқ. Бірақ сен бәрібір де мені жақсы көресің ғой, я? Ассалаумағалейкум. Жалын Жақып Бердіұлы. Мына сізге бір нәрсе айтайын деген. Мына сіздің профессионализміңіз, қызметкерлерімізге деген қарым-қатынасыңыз мақтағандай болмайды. Сырт көзге қарағанда кәдімгі адамның көзі сүйсінетіндей. Абдрахман, ешқандай ескертейін, ешқандай премия жоқ. Аға, мен ешқандай ақша сұрайын деп тұрған жоқпын. Бүгін кішкене ертерек жұмыстан кете берсем бола ма деген ғой. Қонақ шақырып отыр едік, аға. Ой, айтпақшы, құтты болсын. Иә, сол ғой. Иә. Ой, құтты болсын деймін бұл. Үйді ипотекаға құтты болсын деп түсінбеді жоқ. Көңіл айтып түсінбеді бұл. Білмеймін, аға. Сіз алғанда бәріміз құттықтадық қой, әйтеуір. А? Мен онда жұмыстан боссын. Бірақ өтініш көп тойлатып бетін кешігіп жүрмеңдерші. Болды, нағашы, айтсаңыз болды ғой. Нағашы, көп рахмет, нағашы. Өй. Аман болыңыз, нағашы. Тоқта, тоқта, нағашы, нағашы деп сен апаңыз соған беді? Жоқ, ей, жер ананың баласымыз ғой, нағашы. Жер ананың баласы болсақ, бөлеміз онда. Бөле болса, бөле, нағашы. Бол. Любой ғой, нағашы. Бөл, аға. Қайда? Айыпқа бермаңыздар, сәл сабыр сақтаңыздар. Қазір менеджерлерге айтамын, ескертемін. Сіздерді қабылдайтын болады, жарай ма? Айыпқа бермаңыздар. Сіздерді түсіністікпен қараңыздар. Бүгін менде қоныс той, жұмыстан сәл ертерек сұранып баратқан жайым бар. Айыпқа бермаңыздар, жарай ма? Ей, халықта неге үй жоқ десем, бәрің өздерің алып алады екенсіңдер ғой. Оке. Өз еңбегіммен очередке тұрып ипотека алып отырмын, ұқтың ба? Ей, бауырым, халықпен қызметің істей бер. Қалған тірліктеріңді жұмыстан тыс істе, түсіндің ба? Ей, сонда не? Сондағылар саған халық емес пе не? Ей, мошенник. Кім мошенник? Жұмысыңа барш, бар, ей. Ей, кім мошенник? Кім мошенник? Кім? Макгрегор, сен темекі шекпейтін едің ғой? Макгрегорын қазір ішіп кетейін деп тұр ғой, сол тұрғанда. Спичка бар ма? Қысты ішемін, салбыратпай. Естідің ба қазір? Жұмыстан шығасыз ба мені? Естіген жоқпын, зато көрдім. Менен бөлек 500 мың просмотр болыпты, білесің ба? Бастыққа барсам алмайды. Секретаршы деген жоқ деп, в общем, плотный қораға кірдім ғой досы. Сен 3 метрлік жеп тапсайшы. Оны не істеймін? Асылып қоясың. Қайсы қылмас еді. Осындай уақытта әзілдеуге бола ма? Сен бүйтеші, менеджерсің ғой. Бастықпен сөйлесейші. Не деп сөйлесемін мен? Төбелескен ол емес, монтажмен басқа біреудің орнына сені басыңды қойып қойды деп айтамын ба? Жоқ. Бүгін кешке біздің үйде қонақтыққа келсін. Мен ары қарай сөйлесемін ғой өзім. Басын жасайсың, зор. Да, доча, тыңдап тұрмын. Мама, тез-тез айтасыз ба? Итак, кешке не тамақ істерін білмей басым қатып тұр. Айттым ғой енді сендерге ресторандар жасай салыңдар деп. Қоныс тойды ресторанда? Қызым, сендерге не сыйларымды білмей отырмын. Кухонный комбайн ба, жоқ әлде ыдыс аяқтарыңды алып берсем бе екен? Енді мам, сіз қызықсыз. Подарокты сюрприз қылып жасамай ма, сұрап етіп не қылмай. Кухонный комбайн дұрыс қой? Мұнда тұрған ештеңе жоқ. Қуанышымызға келетін қонақтардың ішінде мен үшін ең маңыздысы осы кісі. Жан! Қарашы, мен қалай жасақ қойдым еді. Сен не істедің? Жіберді ма? Ұзағынан жіберді ғой.
Asık bağı oladı. Aha, boldun da. Kara. Naların bərin kazdilem. Menin jımıstan şık betkenim de istese, konun köyü tüsük betet. Sol sebepte eş nersi aytpaya koyayın. Kıştığı jasak koyam ya. Енді бізге 100 мың керек жан. Қанша? 100 мың? Не қайтадан екеуміздің тойымыз жасап жіберейін деп атқан жоқсың болса? Енді қонақтар деген. Е, айналайын. Өзіміз 15 жылға 7% мен қонақпыз соның ба? Енді біраз адам шақырып қойдым ғой жан. Шығарсың бесіктің көрейік. Жан, не қоныс тойда екеуміз ғана отырамыз ба? Зато романтик емес пе екеуміз отырамыз? Пособияға жұмыс жасамаймыз әжелеп-әжелеп. Кетші барар. Енді ең болмағанда жақындарын алып қалайықшы. Айбол деген кім? Так, Айбол ол сенің группаласың. Сызыпты. Исіп сыза беретін болсақ, ешкім қалмайды жан. Оның бес баласы бар. Ертең бес баласымен шұбырып келеді үйге. Абойын жыртып, стенаң сызып, үйді шашып тастаған кезде артынан жинап өзің жуасың ба? Жарайды. Мынаны да сызыпты. Маманыма. Сонда не жақынымыз емес па? Қайда мен аста тұрады деген ғой, тұра берсін жақсы. Ба, рахмет, мистер Жмот. Қайта ұрып демегеніңе шүкір, не? Қалдыршы тек қана өзімізге жақын, жақын, шынымен де жан ашитын, жұмасына бір рет хабарласатын адамдарды ғана қалдыр, болды қалғандарын сызыпты. Айына 120 мың ипотека төлеу үшін барынша үнемдеген дұрыс. Айнұр! Базарда не бар? Не істейміз ояқта? Не бар деген несі жан? Заттар алмаймыз ба барып? Мен деген қазір тамақ салатын ыдысым да жоқ мысалы. Алдына разы ала салсайшы? Ұтыр жумайсың. Руслан, саған не болды? Жұмыстан келгелі бері өзгеріп отырсың. Өзің айтқан жоқсың ба? Бірге барамыз базарға заттарды, бірге аламыз деп. Ой, сол ыдыс аяқтарды көршілерден сұрай салсақ та болады ғой. Көшікпегенсіз бүгін ғана. Уже попрошайкалар деп ойлайды ғой бізді. Ой, олай ойламайды. Қазақта сөз бар. Көрші ақысы тәңір ақысы. Кілемді сатсаң көршіңе сат, бір бұрышына өзің отырасың дейді. Сол сияқты ғой, енді қазақилық бар, кішкене Құдайға шүкір ғой. Рәке. Біріншіден мен кілем сатпаймын. Жаңадан алынған ол. Екіншіден бұл Алматы. Бұл жақта сен кілем сатпақ түгіл, көршілеріңе жет-жетпек тарата алмайсың. Иә, иә, мәлес. Жүр көресің бе? Жүр, иә. Жүр. Мә, бой бермейсің. Не? Жүр. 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 Саламатсыз ба? Біз көршілеріміз ғой жаңадан келген. Кім? А, біз жаңадан көшіп келген көршілеріміз ғой, танысайық. Саламатсыз ба? Үйде ешкім жоқ. Йо. Квартираны күн жақтан алмағанымыз дұрыс болған екен. Бүткіл Алматының күні осыған түсетін сияқты ғой, жиналып қалдым. Кетші, тұр. Оптым. Кім әлі? Мен келе жатырмын. Ассалаумағалейкум. О, уағалейкумассалам. Қалайсыз? Мен деген жақында көшіп келген көрші болғам сіздің. Ой, бәрекелді, келдіңдер, келдіңдер. А, Айнагүл. Әй, нормальный көршілер кел. О, красавчик көрші кепті ғой. Красавчиктің көршінің қасында онша емес қатыны бар еще. Саламатсыздар ма? Кір, айналайын. Кір, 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 кір. Екеуміз жақыннан танысып алайық. Руслан. Жанымай болады. Қуаныштымын. Есім. Осы үйде әйелім үлкен болғанымен, мен бастықпын. Да? Красавчиксің ғой, нағашы. Дұрыс қой. Әр үйде сол осы сәтті пайдаланып әтенші қазір ақыры бастық екенсің, өзің шешесің ғой үйде. Иә, шешемін. Ыдыс аяқ керек еді, кешке қонақ шақырып жатыр. О, соны сұрап жатасың ба? Ала бер, ала бер, ала бер, ала бер. Сондай ма? Сұрамай келіп алып кете берсеңдерші. О, мен көрдім ба, айтқызбай ақ жазатын ғой мен. Действительно еркек екенсің, бастық екенсің, бастық десе бар ғой. Енді мен әй, есікті жапсашы, балалар тоңып қалады ғой. Ол ана жұмысыңды бітірші. Жаңа осы жерде бір бастық бар еді. Сары футболка киген, мұртты ұзын бойлы қара торы келген красавчикке танымайсың ба? Осы жаға деп тұрады. Қайда кетіп қалды? Ай, енді ой жасы үлкен болған екен, қалай ұрсасың? Кешке айтшы, шақыршы. Кешке келіңіздер қонаққа. Ой, болды, болды, барамыз. Жарайды.
Точно келесің бе? О, мен өзім бар. Жеңгем жібере ме? О, бар. Бірге келдің, бірге келдің, бірге. Е, осы біреу келген кезде неге ұрсасың, айқайлай бересің? Құрметті Жалын Жақыпбердіұлы, сіздің мықты басшы екеніңізді айта отырып және де жұмысшылармен бірге профессионалдық көзқараста жұмыс жасауыңыз арқасында... Ғазиз, бірден ескертейін, айналайын. Ешқандай, тек ешқандай премия жоқ. Жоқ, мен ана Абдрахмановтың шаруасымен келіп едім, ол ашу үстінде, білесіз ғой. Абдрахмановың айт, ашуланғанша ана бүкіл желін шулатқанша дұрыстап жұмыс істесін. Жоқ, екеуіңе жабыспады ғой дейсің бе? Әйтсе екеуің қосылса, ақырын бір жолы қайқайыңдар. Жоқ, мен ешқандай қатысым жоқ. Мен тек мына шақыру қағазын беруге келдім. Күйдірмедің бе? Йо, қолымды. А, қолым ба? Мен тамақты күйдіріп алған шығар десем. А, піскесін айта ғой, а? Не істеп жатсың? Не ерім білмей тұрмын. Қай қалай жатсың? Магазинге өзің емес па жұмсаған? О, продукт алдың ба? Иә, жан, прикинь, сүт алғам ғой, көлек қосып берді в подарок. Сүт алғанға көлек қосып бермейді шығар енді. Не, ұйықтатып отырсың адамды өтірік айтып, бар кетпеп тапсырыпты. Просто таң қалып тұрғаным ше, жоқ, май алғам ғой, саған жынысы қосып берді. Жүрет өткізіп тастайын. Тоқта, қашайды, май сүт сүтсіз ішіп отырамыз ба? Кіргіз. Қабақтар келді. Құтты болсын, ұра! Қош келдіңдер. Дерінесі, мен жағыз келдім ғой? Енді 25-ке келдің, әлі жағыз жүрсің, қызықсың өзің. Өйбе, мен от Камаздан түскенде болдың ғой, дүкет. Лифтерің жасамай болып тұр, бірінші жаңа мәсін өмі. Ғазиз, сәлем. Сәлем. Басқымыз үресін, бақуды бүгін келетті. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Құтты болсын. Ой, рахмет. Қалдарың қалай? Қалмаса жүрші. Үйлерің салқын. Тамаш. Қандай рахат. Әйел адамдар кухняға, ер адамдар залға, екеуі бір бөлме ғой. Студия, студия. Шығы қой. Сәлеметсіз ба? Айнұр, группаласың келді ғой деймін. Құрпысы келді. Енем ғой. В общем, бастық келмейді екен. Келмесе одан әрі. Құрметті менің жақындарым, сіздерді көргеніме қуаныштымын. Қош келдіңіздер. Иә, астан алып отырыңыздар. Рахмет, өте дәмді жеді. Ас болсын, мамочка. Бәрін өзің жасадың ғой. Конечно. Өй, Руслан, сен интернетте жүрсің ғой. Қарыс-қарыс досым, дерзкі сөйлеседі. Масқара мынау. Әкеш көріне. Мынау не сұмдық? Руслан, мынау үшін сен жұмыстан шығарып жіберген жоқ қой, ә? Баяғыда шығарып жіберген шығар, мынадан кейін. Түрмеден шықпағаныңа шүкір де. Тапсыл енді мынау үшін жұмыстан шығарып жібереді деп ойлаған жоқпын мен. Негізі, енді айтатын болсақ, бастықтың өзінен де бар. Өзі де отырып алып кабинетінде пара алғанда киерім, ишак. Таза мал ғой. Онсыз оны көрсеңіз, көрші? Оны көрсеңіз, түріне қарасаңыз жылтып қаласыз. Бұл фотоға түседі ғой, саусақтар қып-қысқа ғой, бетіп түседі. Бетіп көрінеді ғой саусақтары. Мына бұт деген, бұт содан кейін бел жоқ, қарын жоқ. Сразу бас басталып кетеді ғой. Белбеу тартқан кезде қылғынып қалады ғой анамыздың бастықтары. Сосын бұрыла алмайды ғой қасқа. Белегенін көрсеңіз вообще жыртылып қаласыз. Жан жағына қарап, басеке дейсің ғой.
Бүт бурлады ғой, бірге бурлады ғой деп. Бірақ қандай қарапайым. Сіздің мына профессионализміңізге және жұмысты адамдарға қалай қарым-қатынасыңыз? Волен. Білесің бе? Бір күнде 2 рет жұмыстан айырылдым. Дурдом. Не тұрс? Айдаладағы бір үшін көңілімізді сүреміз бе? Одан да көңілде қоныс тойға, тойға келгенде болып тұр екші. Мен өзім тамадымын. Құрметті қонақтар, бүгін Руслан мен Айнұрдың қоныс тойына қош келдіңіздер. Ба-ба-ба-бам! Әрине, бұл күнді мен басқаша елестеттім. Дегенмен барлығы біздің қалауымызбен болмайды. Қиындық қарым-қатынасты жақсартады деген. Ең бастысы біз біргеміз. Осы ертерек айтқанында ғой, Руслан. Ақшаны жаратпай-ақ, қоныстойды кейінге қалдыратын. Сен көңіл күйін түсіргің деген жоқ қой, Ботан. Жан. Біз екеміз барлық проблеманы бірге шешеміз. Қайда шешеміз? Мен өзім шешем. Сен мені тақтай қылмай үйде отыр. Ұқтың ба? Ол қатар. Қайырлы күн. Жан біреу келіп тұр. Жүрші. Қалайсыңдар? Мен келдім. Бұл қайыным мен менің басым бір үйге сыймайды. Дос бол. Артын қайттан жинамай етіпті. Не істейм басқа? Жинай. Жалғыз қайыным ғой. Ей, Айнұр. Сен де дос болға тамақ бермейсің дұрыстап? Айтшы не болды? Айтшы не болды? Мама звондап отыр, ана балаң қарны ашып қалған, неге дұрыс тамақ бермейсің деп, соған мен ұрсу істеуім керек пе? Мә? Не, мә? Әкел, қарамайсың ба? Жалғыз қайының емес пе? Үйде тек қана екі адам, соған дұрыс тамақ пісіре алмайсың. Әже қуайын деген сезім бар ғой. Тоқалған ма деймін осы жүргенде. Не қарайсың, көзің бақыраймасың маған. Қош келдің қайыным. Рахмет. Тамақ бар ма? Қарным ашып кетті. Доспол мен үшін үнемі проблемалар алып келеді. Міне, сол күндер қайта келді. О, қайырлы таң, ояндыңдар ма? Нан бәрін өзің пісірдің бе? Конечно. Мына Руслан тұрды ма? Жоқ, тұрған жоқ. А, онда Руслан тұрсын, бәріміз бірге ішеміз, пока тамақ жоқ. Бәсе, сен қайдан ғана жақсы бала болып қалды десем. О, Руслан, тұрдың ба? Жоқ, енді тұрамын қазір. Сәлден кейін ұйықтап алайын. Онда тұрғаннан кейін тамақ ішіп алайық, как раз жеңешем екеуміз тамақ ішейін деп жатыр едік. Жеңешем, отырсаңызшы. Мә, Руслан, дос бол бар ғой. Қазір мен бетін жуып алайын, сәлден кейін шығам, сендер отыра беріңдер, жарай ма? Кесін қолын жуып, қолын ұйқыдан тұрдым. Қош келіп жатсың, келіп тұр. Рахмет. Қысылма, ағам бар деп, бір үйім бар деп біл. Қалай, ауылда аман ба?
Бер жақсы. Сәлем айтып отыр. Білем ғой, хабарласуым күнде. А. Жай жүрсің өзің? Бірік шаруалар мен келген ғой. Қаншан келген? Қорқпаң жеңеше. Біреумен кездесем, сосын қайтып кетем. Ойбай бай, жай сұрадым. Жоқ. Келмей жатып қуып отырсың ғой. Қуып отқан жоқпын, сендерге не болды? Тоқал аламау дейміз. Бәйбіше шаршап жүр. Действительно, старый верт деген. Байқала ма? Е, сразу байқалады. Тоқал аламау дейміз. Братан, мен есі үшті бірек тоқалдар номері бәріп керек болса. Түш отыр. Не, тоқал берікшісің бәне? Өзіңе алып ал. Жақсы, мен кеттім. Кездесуім бар. Не кездесу? Тоқалмен ұзын-ұзын орыс. Жан. Қайда тоқал жұмысқа кездесуге, сөйлесуге баратқан жоқпын ба? Одан да көзің бадырайма шайға қайныңе. Жақсы. Шайғыш, шайғыш. Руслан, мусор ала кетші! Руслан! Жан, мен өзіме жаңа көйлек алам. Қайда көйлек айтып отқаның, ақша жоқ үйде. Мусор ала кетші, ақыр есіп тұр екенсің ғой. Өзі бар ғой, мен түсінбеймін мен. Мынау мусорға адам басына 500 теңге. Менің балам шашша 200 теңгеге шашады. Анеугүні жарыққа келді жылуға. Жылуға 1200 теңге адам басына. Онда жылуының бар ғой, шешес. Мен асықпын, дым ренжімеш, кетіп бара тұрмын. Барға осы әңгімені айта алмай жүремін. Машине жүрмей, такси бат ете алмай үйде отырамын. Түсінде отқан сияқты ғой. Доспал! Доспал! Тұрсаш, кездесуің бар деп едің ғой. Кездесіп жатырмын, мешітіп тұрша. Кас! Басқа жақты орыш па? Мен осы бөлмен жинауым керек, басқа жақ жинап қойдым. Именно на дивандағы мусырды алуым керек. А дивандағы мусыр кішкене ұйықтай тұрсын, өз жиналады сосын артын. Тұршы! Қалын Жақыпбекұлы, мына сіздің профессионализміңіз бен мына өзіңіздің абыройыңыздың жоғары бола тұра, мына қарапайым болғаныңыз. Жоқ. Далбаса мен айналысуым керек. Мына кеше сіз мен дұрыс түсінбей қалдыңыз енді негізі. Алло. Руслан, ана Доспол деген өтірік айтты, кездесуге барамын деп. Әлі ұйықтап жатыр, үй жинайын десем тұрмайды. Енді осылай ұсақ түйек нәрселерді мен мазалайсың ба сонда? Басқа да жерлерің тап-таза болып жиналып тұрған шамалы емес па? Соларды істесеш? Иә, жинайын. Әдейс, өтініш, мына кварталарын дейді көріп беріш маған. Мен басқа кетіп бара жатырмын. Бастың шауырып туалетке кіріп кетті. Қарап бересеш? Бұл деймен менде ішім ауырып бастықпен сөйлесу кетіп бара жатырмын. Так, мен мынаны қарап шығайын, сен басқадан аласың, жасай бер. Балаңыз сабақ оқымайды. Оқитын балаларға маза бермейді. Кешіріңізші, екінші қайталанбайды.
фондтың ақшасын әкелдің ба? Әкелдім. Рахмет саған. Мына декретінде отырып, мұғалім екенімді ұмытып қаппын. Мауқыңызды бастыңыз ба? Бастым. Сенбі күні? Есімде, сенбі күні ата-аналар жиналысы. Че там, құрдас жеңіше? Қарным ашып кетті, тамақ бар ма? Ұйықтап атып жемедің бе не? Құмаш, ұйықтап атқанда қалай тамақ үшін? Білмеймін ғой, біреумен кездесуге барып келіп отыр едім ғой әйтеуір. Қой алшы, қарным ашып кетті, тамақ. Қарның ашы, тамақ істеп же. Менде уақыт жоқ. Ей, не болыпсыңшы? Не бір тамақты ысып берсең, бірдемен кете ме? Әлде Русланға звондайын ба? Русланға звондамашы, дос болып өтінем, қорқып кеттім мен. Деп айтады деп ойладым ба? Звонда, үш рет звонда. Звондай. Руслан келсін, сол кезде жейсін тамағыңды. Қа көресін. Азиз, сен бас менеджерсің ғой, бірден етіп сөйлесіп сындырайық та. Қанша жерден бас менеджер болсаң сынбай жатыр ғой. Енді істейміз. Лайк басу керек. Байрекке жазу керек, подписать ету керек. Оу, досым, Аллаға қолғатса, ол мен оны емес. Жалын жақып берін айтам. А, сен басықты айтыпсың ба? Еді. Мен оның тамырын басып беремін ба? Өзім сөйлесем ба? Сөйтейкші. Да. Алло, Руслан. Қарыз ақша бересің ба? Қарыным ашып тұр, тамақ алайын деп едім. Айнұрға тамақты сырып берші десем, өзің істеп ал деп тұр ғой. Түсінбедім, не дейсің? Мәй, қатыңыз онда отыр. Не? Жан, ол деген өтірік айтады бағана кездесуге барам деп, үйде жатты ұйықтап. Енді тұрып кеп менен тамақ сұрай береді қанымды ішіп. Өтірік айтады ол, Руслан. Мен кездесуіме барып келдім. Тамақ пісіріп берсесін, өзім істеп ал деп, істеп бермей тұр ғой маған. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Мәстер. Русландар квартираны талған ба? А, жо, мен туған інісім ғой Руслан. Қой? Е, шықсам дейсіңдер. Әкелерің бөлек па? Жоқ. Е, мен айтпақшы. Көршісі боламын. Есімім Жаңабай. Аха. Дос болатын. Аха. Мына. Құдайың қабыл болсын деп айтты. Қабыл болсын? Аха. Жарайды. Әй, бауырым. Мына бәрін алып қаласыш. Аралап жүрге желание жоқ. Жалын жақып бердіні қанша аңдығанмен сөйлесу мүмкіндігі болмады. Мүмкіндік дегенде қалай? Ол кісіде менімен сөйлесетін желаниесі де жоқ. Бастықпен сөйлесті. Оңаша сөйлесу керек дейді. Бірдеңе бар ма? Не бірдеңе? Андай ше бірдеңе. Андай не? Мен оңаша сөйлесетін бір нәрсе ше. Не ол түсініп тұрған жоқ? Оңаша сөйлесетін бір нәрсе ше. Не дейін? Өтіріп тұрпет етпе ше. Бұл маған мен тұрпет етіп отырмын. Баяғыда менттарға өткізеді осындай. Қоғамдық жерде тәртіп бұзғаның үшін 15 сутқаға қамаласың. Қалай сонда? Солай. Түсінбедім сонда, неге? Бірақ оны 15 қамай кішкене қысқартуға болады. Бір әрекетін істесең. Қалай сонда қысқартуға болады? Солай. Солай қысқарып дейсің бе? Оны солай қысқарып дейсің сонда? Ей, әрекет деймін. Неге істесеш, ойлан кішкене. Ойлан. Ойлан тұлған қанды жолмаған бәші, қысқартқан жақсы, егі қысқарып тұрсыз. Түп тетпеші, не айтып тұрмын саған, әрекет істесіз. Кеше тұлған жоқсың. Қысқартып. Сөй кеше тұлған жоқ, мен 1990 қайда, біраз ғайып қалдың ғой, енді. 26 октябрьде тұрдым ба? Оның өзге жемес қой? Негізінде. Деп атқан ғой, білмейсіз, сіз сұрап отқасыз, жауап беріп отқан ғой, қайдан білемін. Қайдағы мен? Не айтып отырсың? Бар сөйле соңаша. Сосын көре жатамыз. Мені қара.
Alo. Kızda kelim degenin qayda? Alo. Qasımda degenin qayda? Qız qayda? Alo. Ayta aytpese öldürem. Yer. Ya ya qayda kezesemiz? Qızdın qayda eken? Ayşa. Patama. Болды, болды, я, я. Айттың баласы. Болды дейм, барам, барам. Мен отырған жоқпын. Жақсы. Айт бол. Қызылды бас, қызылды. Құдай үшін оған тиіспе керші. Жаба аузыңды. Әй, оңбаған. Жай сөйлесеңші. Жалғызсың ба, кино көріп отырып қой. Кешіресіз. Кішкене кешігіп қалған жоқсыз ба? Мен 2 жыл бұрын сөйлестім. Қашан сөйлессең де реклама енді болды ғой. Далада емессің, жай сөйле. Өзің біле. Кедергі болмаған. Қош отыр. Өтінем, қолың болып кетейін дейсіз. Қазір бастықты мәз қылатын дым мүмкіндік жоқ. Сондықтан өтірік дым түсінбегендей тупетіп отыра беру керек. О, Абдурахман, келдің ба? Табан сияқты. Жақсы каналдар бар екен ғой. Е, сонда аш есікті. Элифтің тура қызық жеріне келдім. Бізде телевизор көрейік та. Өз үйіңе барып көр. Е. Сүнікті болып па? Сен сонда маған әдейі тиісіп жүрсің ғой. Мен кеткенімді қалап та? Иә, әдейі. Сен мен қанымды шық қойдың. Сен шешпейсің бірақ. Руслан шешет кімнің келетін, кімнің кететін конкретно. Конкретно Руслан? Менің күйеуім ол, мен сөзім сөйлейді. Сенің күйеуің болса, мен ағам, мен бауырымын, мен жақынымын оған. Ойбай, көреміз қазір қайсымыздың сөзін сөйлейтінін. Көрейік, көрейік. Көрейік, давай. Көреміз. Давай, давай. Жағдайың өте қиын сен енді. Тірлігің мынау істеп жүрген. Қоңыса қазір вакансияң бәрі платный болып кетті. Барыңыз енді. Өткенде ғана бір танысым жақсы маманды алған екен. Оның өзі 100 мың сияқы беріпті. На, енді. Кешіріңіз. Звондап қалды. Кешірім сұраймын. Енді бұндай мүлде қайталанбайды көке. Білесіз ғой, мына жұмыстың маған қандай маңызды екенін бар ғой. Ол жұмыстың барлығы маңызды ғой енді. Сен мен түсінбеген сияқтысың. Е, мен сен қайдадан жұмыс қалғаннан не пайда? Не пайда дегенде жан жақып берді ғой. Жақсылығыңызды асырып, жамандығыңызды жасырып, жаныңызда жалау болып жүрмейін бе? Керек емес маған. Енді қалай түсіндірсем екен, а? Ей, мысалға сені ғай ұстап алды. Немен жылқымда тұрсың ғой? Жалдап қалды, кешіріңіз. Записи мәбіс болып қалмасын ба? Ғай ұстап алды дейік мысалға сен. Дейік. Дейік. Не беріп құтыласың айтшы? Мә, саған жалын жақып берді. Менде мәшіне болған жоқ қой өмірінде. Қалай құтылатынымды білмеймін ғой қазір. Жастық қой жаспыз ғой. Е, менің орнымда бар ғой басқа басшы болғанда сен баяғыда көше кезіп қағып кететін едің. Ес жоқ иттер ұқсап. Өтірік түпейтіп бісіншісің. Жалын жақып берді ғой, сізге келіп тұр. Тұра тұрсын, мен өзім шығам. Өзім шығам. Мен шығып келем, сен ойланшы дұрыстап. Ей, не болды сендерге? Қара, бірінші кімді кінәлаған? На, Руслан, неге мен кінәлмай жатсың? Ей, сендердің естерің дұрыс па? Не айтып жатсыңдар? Өзі ғой бірінші бастаған, қанымды ішіп қойды. Өзі бастады, мен емес, өзі бастады. Ей, ауыздарыңды жабыңдар. Сендер қызықсыңдар ма? Ей, мынаяқтан келіп менің миымды су қыласыңдар. Ей, мынаяқтан ана Ишақтың әңгімесін тыңдауым керек. Ей, сендер мынаяқтан қырылып атсыңдар. Мынаяқтан ана шошқаның айқайын мен тыңдауым керек пе? Сонда сендер қызықсыңдар, ей. Тып-тыныш отырыңдар, хабарласпаңдар маған. Жалын жақып берді ғой, сіздің мына профессионализміңіз. Жоғалт көзіңді.
Нағашы. Нағашыңды жер ананың бетінен іздеп тауып ал жүгір. Не қып отырсың шошқаның бөлмесінде? Руслан, дос болға айтшы. Күн ұзаққа қанымды ішіп қойды. Қой, мен сен қанды ішпеймін. Аллергиям бар сенің қаныңнан. Руслан, Айнұрға айтшы. Болмайтын нәрсе ұрса береді бар. Кім, мен ба? Иә, сен. Е, өзің ғой, түске дейін жатып аласың. Жатсам ағамның үйінде жатамын. Сен ағам болса, менің күйеуім ол. Ағасы бар, жағасы бар, інісі бардың. Не, не? Жеңгесі бар. Несі? Сен күйеуің болса, мен ағам ол. Сол мен не айтқым келіп тұр? Айтпасам да түсінікті адамға түсінеді өзі. Ха, бірақ. Саған қатысы жоқ екен. Ей, жапшы аузыңды. Сол керек саған. Ей, сен де жапшы аузыңды. Екеуіңе не жетпейді осы? Ей, не деген бітпейтін сана сол мынау? Доспол, ол менің әйелім. Сенің жеңгең. Мені қалай сыйлайсың, оны да дәл солай сыйла. Ұқтың ба? Сол керек саған. Сен де бапылдап сөйлей берме. Ол менің бауырым. Елде әйел табылатын шығар, бірақ бауырды ешкім маған туып бермейді. Екеуің де маған қымбат адамсыңдар. Бұдан былай бұл тақырыпқа мүлдем келмейтін болайық. Ұқтыңдар ма? Әй, ұқтыңдар ма деймін сендерге? Иә. Иә. Негізі достықтың басы ұрыстан басталады деген. Иә, мен сияқты қайдынымен қырылып жүрген жеңгелер көп. Соларға айтарым, уайымдамаңдар. Бір қырғыннан кейін достасып кетесіңдер. Дос бол, қайқа кеттің? Ешқайда? Мен киімдерімді алып келдім. Себебі мен студент болдым. Бірақ общага алмай алдым. Амал жоқ. Сіз неде тұрсам бола ма? Конечно болады. Вера бас қайным? Не сенде басқа вариант болды ма не? Ағасы бардың? Жағасы бар. Інісі бардың? Пульті дейтін братчикісі бар. Жүр. Рахмет. Жеңеше, киімдерді кіргізіп тастай аласыз ғой, иә? Иә, иә. Рахмет. Сосын жағасын жуып жібересіз, ертең сабаққа да. Айналайын, ақ жеңгем. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға, Алматыда қалдың ба? Жоспарыңды құрып ал, достарыңды жиып ал. Біз бір бірге көңіл көп. Квартирамнан қуып шықты. Енді срочно квартира табу керек. Мәссаған, квартира дейсің ба? Иә. Кім бар еді, қатықтай тұр. Кім бар еді бізде? Квартира да салат. Мен үшін тұра берем ба? Үйге кір, жайғас, жуын деп айтпайсың ба сонда? Кір, кір, кірге бе чай қойын онда. Бірге ойланамыз. Иә, сен шайын қоя бер, мен жуынып алайын. Әйтпесе, мына түрімді көріп, Руслан шошып кетіп жүрмесін. Топ-топ. В общем, хозяин квартираны сатам деп, бізді сатып кетті ғой. Хозяин деген бір, бір түрлі естіледі екен, а? Ой, пірмай, а? Айнұр? Өзің осы жақында ғана квартира алып шыққан жоқсың ба бостандыққа? Әйтпесе талай хозяиндарды басынан кешірдің өзі. Дос бол,
Сұмаға барып басты сенгер аған сияқты. Не қорғам мен? Не сон қорғасын? Дос бол! Не болды? Не істеп тұрсың? Не істеп тұрғанда мен кім, не кім деппін ғой, не? Маған шай құйшы. Құйып ал өзің. Құймай ақ қой. Маған ішім бір-біріне жабысып қалсын. Жүр, залға барайық, сол жақта интернет жақсы ұстайды. Квартира іздейміз. Жанар, кеше сал. Ойбай. Айтпақ шайын нұр, Руслан қайда? Собеседование кеткен. Ооо, мынау жақсы сияқты. Центрде бір бөлмелі 80 мың теңге дейді. Өтірік. Туф. Жарайды, басқасын қараймын да. Наушы, Назарбаев көшесінде 90 мың теңге. Өтірік. Ал мынаушы? Ту, өтірік дейм, өтірік. Сен көріп тұрған жоқсың ғой, қарасаш. Жанар, қой тұршы, мен сериалым қарамайыншы. Шаруаң болмасын. Айттың ғой, өтірік деп. Қызды алып кел. Жігітім. Айтпесе әйеліңді өлтірем. Сонда сен... Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Do you speak English? How old are you? How many languages do you know? Yes, how many languages do you know? My name is Abdurrahman Firoz Ruslan. Кешіріңіз, біз өтірікшілерді жұмысқа қабылдамаймыз. Түсіндім. Сіз резюмеңізде ағылшын тілін білемін деп жазыңыз. Интернеттен көшіріп алғам ғой, енді. Бірақ жұмыс қатты қажетті негізі. Үйрену аламын. Сау болыңыз. Алматы қаласындағы жалдамалы пәтерлерді менен артық білетін жан жоқ шығар. Квартира іздегенде бірінші өтерде абайлау керек. Ол да интернет арқылы жігітпен танысқан сияқты. Суретте ғана әдемі болып тұрады. Мына квартираны қарашы, қалай? Өтірік мынау? Фотода басқа, өмірде басқаша. Қара, мына біріншісін ашшы. Көрдің ба? Ұзын коридор тұр, е? Әдемі, енді келесің ғой. Сонда 90 мыңға екі бөлмен екі түрлі квартирадан береді деп ойлайсың ба? Мәссаған шынымен? Қалай біліп қойдың, мен миым жетпейді ма? Жанар, мен енді құр босқа риэлторлар миссис Петер деп айтпайтын шығар. Ондағы мынаған қарашы, наушы? Көрмеген. Дос бол? Дос бол? Дос бол! Не істеп отырсың? Телевизор көріп отырмын. Мынау күшті екен осы. Ең болмаса қосып көрсей? Үш айында кейін келеміз деймін саған. Ми шаштарына етіп. Қайырыңыз мені! Біздің компания сіздерге үлкен мүмкіндік ұсынып отыр. Мысалы мен, жұмыс дегеніме бір ай болса да, астымда көлігім, үстімде үйім, айлығым 400 мың теңге. Өкінішке орай, мұндай мүмкіндік араларыңызда тек екі адамға беріп тұр. Сонымен, собеседованиемізді бастаймыз ба? Мұның жақсы екен, екі айда үйіме машина болатын болсаң жақсы. Жақсы, жақсы. Конкуренцияң қазір. Біз біраз күтетін сияқтымыз. Жаңа есік алдында кіріп кеткен кезде айтпап едім, москвичті біреулер. Біреулер деп штрафтан қалып барады. Қойшы. Мен қой. Не? Ә, мен сендерді аферистан құтқардым. 400 мың деп қояды. Москвичпен жүр. Түу, немене Алматыда квартира қалмаған ба? Жанар, асықпай ақ қойш. Асықпаған арбамен қарбыз тасиды деп айтады ғой.
қарбыз. Может, қоян аулайтын шығар? Я, я. Айтады ғой енді солай. Бегер айтпаған шығар. Мен қалай есіме түспеген? Точно ма? Мен басым істемейді. Айнұр, сен мен шошытып жатсың. Шошыма? Наоборот, қуан. Неге? Біздің көршілеріміз бар ғой. Пәтерлерін жалға береді, білесің ба? Иә, енді біз екеміз не только подружка, біз енді көрші. Рус! Ұят емес бар жынсың ба? Мен бармын ғой. Көбігі азайып баратыр, фэри сұрайын деген ба? Жоқ, қалай, подругам. Күшті! Осы сендер домохозяйкалар. Қалай демалу керек екенін білесіңдер, е? Ой, ну конечно. На бұндай да лай. Ал күте байтар. Big straight punch. 30 seconds to go. PlayStation артық емес па? Еркектерден қай жеріміз кем? Тұрмыстағы әйелге еркектің әйелден қай жері артық екенін түсіндірмейтін шығармын. Жоқ енді, көрші болған жақсы ғой. Бірақ мен басқа жерден іздейінші. Не өзің жеп отырсың? Көрші болғаныңыз несі жаман? Қайта елестетші өзің, қара. Керек емес болды, фантазияңды көрдім. Енді түсінші айтады ғой, адамға жақын болғың келсе, алыстан сыйлас деп. Так что, ренжіме? Өлпірмай, я? Кітап оқи бастапсыз ғой? Жоға. Өткенде бутиктің сыртынан оқып қалғам. Бәсе. Жарайды енді. Өзің жоғымай қойшы. Ойлаған ғой бір жағынан Ғазизбен де жиі көрісіп тұрасың деп. Қанша дейді? Ой, Руслан, қаласың не? Жағдай жақсы ма? Аман есен? Жақсы, шүкір ғой, не болды? Ой, жақсы, Аллаға шүкір. Жұмысты не алдың? Не алдың дегенде екі рет резюмемді тапсырдым, енді екі жерге көреміз деп. Ой, дұрыс болған екен. Сол жөндедіңдер ме? Жөндеп қойдық қой, жәке асық ұстау болып тұр. Ой, анау пышылдап миым жеп қояды ғой түнде түнімен. Сол мен де тамақ ішіп жүрмем, асық ортайын деп сыртқа шыққанмын. Ой, жәке асықсыппын деймін, не алдып тұрсың? Ой, не болды? Резюме тапсырған екенсің, кісі болып қапсың ғой. Ертерек айтпайсың ба? Айтып тұрған жоқпын енді. Қыздар, неге түсінбейсіңдер? Бұл айға берілетін квартира емес, посуточный квартира. Күнге төлейін десеңдер, пожалуйста, төлеңдер де тұра беріңдер. Ту, көрші не болсын, шапыр көмегің керек болып тұр ғой енді. Көрші. Көмегің бәріне қажет. Семьямды асырайын ба? Ақша керек маған. Береміз ғой ақшасын. Қанша? Егер дұрыстап келісетін болсақ, мүмкін мен ресторанға баруға келісіп қалатын шығармын. Қалай ә, ереке? Енді бол. Дұрыстап ойлады. Не болды, дос бол? Дос бол! Дос бол! Дос бол! Не, не? Де жақсы ештеңе пісіксінші. Осы ауырады ма, бірдеме бар ғой. Не ғой, ереке, былай болсын. 140 болды, келсін. А, келістік. Бұл? Е, қанша? 140 қой, нормально, Руслан екеуміз солай төлейміз ғой. Күшті, ничего страшного, жұмыс істейсің, табасың, рахмет, ереке. Қырбымен бірге тұратын болдым. Ничего страшного, табиғатың бар ғой, әдемі табиғатың бар, ақша табасың. Мә, Ғазизбен кездесіп тұрмын, былай қымбат болатынын білген жоқпын ғой мен. Ей, мен де қайдан білейін. Біз мысалы үшін Руслан екеуміз де солай төлейміз. Мен сендер екеусіңдер ғой. Енді құрбы ғана емес, тағдырлас та боламыз. Руслан, түрің не болған? Бірдеңе жақпады ғой неме? Мына кісінің тамақтары ғой жақпай жатқан. Қалжың бас. Жарайды көршілер, біраздан кейін шайға өтем. Давай. Ой, актриса. Көршілер? Мына жаңабайға деген тоқал болып шығып алып жатқан жоқ па? Қайдағын айтпашы, естіген жоқсың ба есен? Не естіген жоқсың? Өзің ғой енді туалетке обещонка қойды да бірдеңе естіліп қалады деп.
Ирланның квартирасын алып отыр ғой жаңар. Ті? Иә. Енді біз көрші боламыз. Күшті, иә? Құрбым жанында. Шығы! Шық! Не ол? Естімей тұрсың ба? Нені? Зында батыр ғой. Қаз бар ғой табатын болсамшы. Аямай бейдім. Деп шалпай төлтірем. Анаңа өлмейді жар ол? Өлет, нағы өлмейді. Бар өлтірте өнді әмін. Жүр ғой. Әкел, сұсаған, кел. Гүлнәс туралы айттың ба мен саған? Айттың ғой. Не деп айттың? Түрі жаман боп кетіп деп айттың. Айман туралы айтпадың онда? Айттың. Кластасына күйеуге шығып кетті. Бері туралы ша? Гитарист боп кеткен ба? Иә. Айттың ғой. Айтпасам ба? Асқар туралы мен саған айтқан жоқпын. Анар, бәрін айттың. Шын айтам, ешкімді қалдырған жоқсың. Да. Қайтайын ба онда? Қайтқан деген жатып ұйықтау керек еді. Қатты ұйқым келді ме? Мен отыра беремін ғой просто. Руслан дұрысады, білесің. Мен саған Айымгүл туралы айтпадым ғой. Айттың. Жанар, бәрі туралы айттың, уайымдамаш. Ұйықтайық ше. Жігітін көргенімді айттың ба? Айттың. Қандай машина мен жүретін айттың ба? Айттың. Айттың. Болсын. Жүретті. Ертең келем ғой онда? Сау бол, қайырдың. Аузына бас кірсене бер көрек. Кетті ме? Зорға кетті. Қалай құрбын көрші болған күшті ме? Құрбын көрші болған күшті екен. Деп ойлағам ғой мен. Өткенде Айманды көргем, қадымгідей өзгеріп кеткен ғой. Адам танымайды, мен шоке болдым қадымгідей. Е, сондай ол. Мен айтам да, көзіңе қарамайсың ба, соқырсың ба, мен де адамын ғой деп. Сөйтсем, пешеход всегда прав екен ғой. Енді машине де жоқ, права да жоқ. Не бұл қолым күйдіріп алдың ба? Өткенде скидкадан қалып қоған кезе мен де дәл солай күйіп кеткен. И маған айтады, қарындас мамаңа кеу бала керек емес ба деп мен деген. Керек, но қазір емес. Жанка, адам кеп көрін деген ғой, маған жарасама қалай өлесін. Енді кей берсе, сен де бар нәрсе, мен де бар ғой. Мұайымдама, кейбер, кейбер. Мен не айтып жатырын жа? Прикейін жан. Атавы көп сөйлейді. Ана артынан ше, өсек шығарып өлгермей жатырмын ба. Мұйым ашып кетті кәдімдей. Мен бар қойып, құрбымды жоғалтып баратқан сияқтым. Негіз алыстан арласқан дұрыс екен айтпесе, ара қатынасын бұзылып кетеді. Сен қалай ойлайсың, жан? Естесен болады. Руслан. Руслан. Құжы бар ғой жанардың әңгімелерінен ше,
аллергиям шығатын сияқты. Оның неін қиналып жүрсін? Айтсаш, аузыңды жап, еле үйіңе кет. Болды. Қалай айтам? Ұят емес па? Білмеймін, әйтеуір біздер ғазиз екеуміз бір-бірімізге үнемі шындық айтқаннан кейін бе, Аллаға шүкір, міне бүгінгі дейін доспыз. Жанар бұл өзі келген шығар. Мен жұмысқа кетейін. Ал сен Жанарға айт. Осы тамақ пісіргенде біз соған дұрыс қой білесің ба? Салмаған ба не? Сайым ба? Жоқ, ертең қазір магазиннан сатып алып жеп аламын кішке. Нені? Дозды. Сәлем қой. Жақсы, өзің қайсың? Өте жақсы. Не? Кетіп қалдың ба? Дәл солай. Не, Айнура саған көкірес күтіп отыр сені. Неге? Срочно бір әңгіме айтамын деп саған. Қойшы. Жақсы, жолыққанша. Давай. Маған не айтайын деп жатсың, айтшы? Ештеңке? Ту, маған Руслан айтып қойды, сен бірдеңе айтайын деп жатыр деп. Айтсай болсайшы? Ей, жоқ. Ту, айтсайшы, не болды? Менен жасырасың ба? Жасырмаймын. Айтсай енді. Түй. Айтсайшы, сен не болсын шыма? Болсай? Жанара. Е? Русланшы, үйде андай бөтен әйелдер жүреді ғой. Соны көтере алмайды. Неге? Не болып қалды аяқ астынан? Ей, не болып қалғанда олшы жылына бір рет қояншық ұстап қалады осының. Үйде бөтен әйел жүрсеші. Не болып? Мен үшін Русланнан ондай нәрсе күткен жоқ мен? Жүнді ма, қуа ма? Айнура, мен келдім. Арыстанның бүгін қарны аш. Қай-қай жағынанды. Сәлем қалғай, Жанар. Сәлем, қалай, аман сасыңды, жағдай жақсы ма? Не ол тауырып тұр ма? Жоқ, керек емес. Бәрі бірдеген берсейш? Жан керек емес. Керек емес. Не ондай емес? Бұрсаған керек емес, жанына арқа. Ауыра ма? Кетті, жан. Неге ұлып тұр үйтіп? Дей. Амандасай ма, қатем? Жоқ, мен оған шырап, просто... Деген бұл. Мені ма? Азап өтшіне дедің бе? Мен жидеп айттың, ә? Азапты кетті жөк көрінді. Кәм, мен саған көрсетем азап өтшіне дедің бе? Жан, қалжыңдадың ғой, жоқ! Азап өтшіне емессін! Кәм, мен саған көрсетем, мен сондай мен үшім. Ерлан деген қуады екен қой. Квартираның негесі біліп қойды, қазір шықпасаң, екеумізде сотталамыз дейді. Сөйтсе өзі квартираның арендаға алып, бізге арендаға беріп жүрген бір жынды екен қой. Қойш, қуа ма? Е. Енді? Енді басқа квартира тауып қойдың деді, соған бара жатырмын. Дұрыс болыпты. Е. Қуады екен қой кісі. Рахмет соған, Айнұр, көмектескенің үшін. Оқасы жоқ. Біз доспыз ғой, Жанар. Шынымен достық ол өте нәзік нәрсе екен. Досың қасында болған дұрыс. Бірақ артық қылам деп тыртық қылмасаң болды. Бір-бірін сағынып кездескен достық сезім ең керемет сезім. Кейде достықты сақтап қалу үшін көп нәрсеге барасың. Жанарасыз ба? Мен. Насыге дос болдым? Рахмет. Дос болды танымайым. Білмей маған осы адресті берді, және де. Жанар, қалайсың? Мен сені жақсы көрем. Ты это знаешь, хорошо. Это цветы от меня. Қабыл ал. Мен де сені жақсы көрем.
Руслан! Салам алейкум! О! Сәке қалай. Сәке қалдырғай. Жақсыңдар ма? Сен? Ха? Сен бізге ақша қарсын. Соған кел. Қайда ақша? Мен сендерге ақша алған жоқпын ғой. Карта ұтылғанын ұмыттың ба не? Ой, ой, қайда? Баяғыда өтіп кеткен. Сен бе өзің жоғалтып бердің ғой сен? Ей, көп сөйлеме. Ақшаның орнында ғой, түсіндің ба? Брат, менде вообще ақша жоқ қой, нөл ғой менде. Жұмыста жоқ. Үйдің кредиті бар, ғой. Ей, сөздің қысасы екіншісіне 5000 қоясың. Түсіндің ба? Ха? 100000 ғой, братан, сен маған 100000 бердің ғой. Қанша уақыт өткенін білесің бе? А? Уақыт ақша. Миллион болып кетпей тұрған кезде, екі күнде ақшаның орнында ғой, түсіндің ба? Бол, бол, бол. Әйтпесе, өзің білесің ғой. Ұқтым, ұқтым. Түсіндің ба? Бос. Братан, суреттерге қарасай. Сен сақалың бар ғой. Е, сендерге ба қарасай. Кезінде ақымақтықпен құмар ойын ойнаған. Сол құмар ойыннан ұтқан кездерім де. Ұтқанымды ғана айтпаймын, ұтылған кездерім одан да көп. Ұтсаң үйде хансың ғой. Жан? Ал ұтылсаң, сенен жаман адам жоқ. Міне, өткен күндердегі қарызым алдымнан шықты. Тамақ ше ғой. Жемейм бе. Сенің? Сүйікті тамағың. Жемейм дейм. Енді не кешегі тамақ жылтып берейін ба? Жемеймін. Ішпеймін, ұқтың ба? Сау бол. Ас болсын, өзің ішіп ал. Сау бол. Аяқ асты өзгере қалатын жоқ. Ішпесең ғой. Негізі ішпегенің де дұрыс қой. Жан, жан қарашы жандылар. Қарашы жан жандылар. Не күледі? Енді түсірбендер жоқ қой жандылардың. Жалаңаш еркектердің жүгіргені күлкілі ме саған? Енді ше. Жоқ, просто енді мыналар да күлкілі ғой, қара. Қарашы жантағы мынандай видео бар, қара. Кеше қай жеріне келмеді? Кеше күйеуі ішіп келіп, әйелі екеуі қырылып, әйелі балаларды алып кетем деп еді ғой. Басталған сияқты. Кешегі болған сериясы ғой, қош. Егер тез байып кеткің келсе, ақша тігіп, ақша ұт. Жақсы көретін пирожкаларын пісірдім. Жеккенші. Жо-жо, рахмет. Руслан, ас адамның арқаны. Ас адамның арқаны емес, арқауы. Арқаннан жегеннен кейін болады. Хелло. Как раз арқанын дайындап қойған екен, жеп алыңдар бар. Арқан? Айта береді, жесей. Нан жеу керек қой, тез-тез. Руся, келе ғой тамақ іш. Ішпеймін. Соңғы сені отырған ақшамды ставкаға тігіп жібердім. Енді қарыздардан қалай құтыламын?
Руслан. Осы саған соңғы уақытта не болып жүр? Әлде мен істеген тамақтарым ұнамай жүр ме? Мүмкін. Қой, шынмен ба? Ұнамай жүр ме? Мүмкін. Осы сен шынмен де тоқал алайын деп жүрген жоқсың ба? Мүмкін. Түу, Руслан! Дұрыстап сөйлесші менімен. Мүмкін, мүмкін деген сөзден басқа сөз білесің ба? Мүмкін. Руслан. Не мүмкін? Өмірде бәрі мүмкін. Қойшысы. Қоймамды мүмкін. Қойыңшы. Қойымды мүмкін. Кетші бір. Енді жанар представляеш? Оны деген, не то что үйленген күніміз, қалай таныстық, қашан танысқанымыз есінде жоқ. Ұмытып қалған. О, қойшы, Айнұр. Қаншама жыл өтіп кетті ғой. Біле білсең, еркектердің памяті онша емес болып келеді. Вот кеше болған нәрсені бүгін сұрасаң, ұмытып қалса, таң қалғанға жетпей ше. Алло? Иә? 1998 ғой? Бразилия мен Франция ойнайды, Зидан екі гол салады ғой қатардан. Франция өтіп кетеді. Ана 2012-2013 лига чемпионы бар ғой? Ол кезде Бавария мен Боруссия ойнайды ғой. Иә, 25 май күні как раз. Роббен салады ғой победный голды. Иә. Қалай енді как раз класстастармен көріскен кезде емес пе? Сен тырнағың ауру, үшінші тырнағыңның астына зануды кіріп кетіп ағаш, соны жұлдық қой, мен пинцетпен алдым ғой, білесің бе? Руслан. Руслан. Құшы. Жон. Жон. Не болды? Сен осы неге екеміз түскен фотоны Инстаграмға салмайсың? Құшы, не деп салам? Қызғанам мен. Оның үстіне мен подписчиктарымды аз Инстаграмды. Сонда сенде мен подписчиктарыңа қызғанасың ба? Иә, иә, қызғанам, ұқсас болды. Жан, мен деген Төреғали Төрәлінің конкурсына қатысып отқан ғой. Маған лайк басып жіберші. Осы Төреғали андай конкурс ұйымдастырса екен, күйеуіне маза беретін, ұйқы беретін, тым мазасын алмайтын конкурс ұйымдастырса екен. Өзім ақ басып аламын сен атыңнан. Руслан, Руслан, тұршы, Руслан, тұршы, мен дегенше конкурсқа қатысып ақша ұтып алдым. Соны саған лақтырдым барып, шеші баш әйтсе банк ұстап қалады. Тұра қойшы. Нап, шешініп жатсың? Мен шешті де. Киіміңде емес, банктан барып ақшаны шешіп ал деймін. Ой, ен нақып киініп жатсың. Сен есің дұрыс ба? Суға жүзігі не деп тігіп жүрсің? Суға жүзік бәді. Су жұтық бәді деп тіктің ба? Қуасын сен бар бұл? Ә, көше сен. Өзің басым қатып отырса. Айнұрға не айтам? Енді не істейм? Ей, сен мен сияқты досың бар кезде уайымдамасаш, идея пачкасымен жатыр ғой. Бүйтесің. Ақшаны шештің дейсің, дұрыс па? Ақшаны шешіп жолда кеткен кезде, букмекердің алдына барған кезде түсіріп алдым дейсің. Зато ойнаған жоқсың. Я қойшы. Кеттім мен, давай. Сен кетіп бара жатып, букмекерге кірмейді дегеніңе қанша коэффициент беріп тұрғанын білесің ба? 336 коэффициент беріп тұр.
Kırmayayım mı? Oynamayayım. Ya oynayasın koy. İnsan da bunu oynamayayım. Ya oynayasın koy. Oynamayın mı ibni? Vallahi billahi de şey. Bir son tenge meyin telefon meyin bulmasa da oynamayın. Bir son tenge deyin. Sonra oynamam mı ne? Palibomu oynayıp tutsun. Geçiriz. Bırak butuk. Şöyle ölüp atırım. Ölüp etsem olam ha? Salat su. Bunlar isip tip kokus kalaktara koyuyoruz su. Senin yesin durus mu? Ben seni üveste deyip yürüsem, niye bildirgesin sen? Keçiriniz. Canadan beri karab oturum ben. Balağa bulay kat tırsuğa boğmaydın ziyat ben de. O siz niye bildirgen bilmeysiz o? O en ne bildirse de en de bəri bala bolat. O ne ait bir deyken bildiriyordu en de. Koyadı o bərimizde bala bolduk en de. Kat tırsuğa mı dedi balağa hali? Ben de karamaysız bana niye bildirgen? Yoma yok. Ya balana karamaysın be sen? Niye bunu kışkene bir adamda kontrol degen atanan balasına degen bir bolu kerek ko javapkerlik. Rasap berler mana kısta kakaymız qonna degen. Qardın bär işke kiredi qonna. Mä. Bolmaydı mı? Ya Sergit akesi olmay çıktı o. Qoyş. Sen de akesi kim eken? Akesini endi aytat. Ana kız var go. Sonra işte jigit tıstak bitirdi o bugün. Mä, ana kızga degen obal boptu go ya. Реклама. Ма, Руслан, қандай реклама тура қызық жеріне келген кезде. Бүкіл кайфты бұзып. Ей, не болып жатыр? Соны айтып жатыр. Маған не айтасың? Керек пе? Өзің көріп түсіндің бе? Жан, мен қалжыңдадым, қойшы. Жан. Алло, Жанар. Тез срочно 7-ші арнаны қойшы. Давай. Аха, да. Любое время. Ой, не волнуй, жесть. Руслан! Ай, ты мне сказал, правда? Кулек оласал их же, деп. Ой, кулек не деген 15 мин тенге. Мынау 150 ақ тенге ғой, ішің етпес енді. Сонда да, көрдің ба, кулек алғанда мына мороженый сатып алып ішіп қатпайтын едік. Жүр кеттік онда. Қайда кулек аламыз ба? Мороженый. Ой. Жан. Бүгін шай екеуміз далаға шығып, мороженый жеп қайтайық. Жарайды, барайық. Шын ба? Әрине. Қашан шығамыз? Алло. Алло, досым. Отырысқа барасың ба? Аа, басмайын жүрміз а. Аха, сіз ба? Білмеймін даже. Аа, қасында Айнұр отыр ма? Әрине, әрине. Е, сол мырзаңмен бару керек болып тұр да кешке. Ну енді, егер жұмыс жөнінде болса, міндетті түрде барамын ғой. Е, давай, слабый. Ой, олай демеңіз, үйде айтпа, оны дегеніңіз. Аха, жақсы. Не дейді бас менеджер мырза? Кешкісін отырыс дей ма? Рус? Маған почтаңды бересің ба? Жай ма? Мына жақта жаңадан тіркелгендерге ше скидка беріп жатыр екен. Е, мен бердім ғой саған, сен тіркедің ғой. А, да? Мен өзім де тіркеп қойыппын. Мамам почтасы қандай? Сен мамам почтасы... Не ғой? Енемес кене, собачка, точка ру. Қандай күлкілі, а? Енді не, Лизада почта бар деп ойладың ба? Өз енеме мамам дым білмейді деп ойлап отырсың ба? Қазір көресің, мамаға звондаймын. Бизнес леди ғой. Алло, мам. Мамам, почтаңыздың адресін бересіз ба? Адрес дейсің ба? 90-18. Жоқ, мама, андай интернеттегі почта болады ғой. Собачкадан басталатынша .com. Доча, сен өзің жақсы білесің ғой, мен үй тұстамаймын ғой. Т.
Түү, мам. Жарайт, давайте. Жақсы. Странный. Собачка дейді ғой. Не? Не, бизнес-леди почта не екен білмейм екен. Аш енді. Не, енемес кене собачка.ру деп. Кастим мамаңа шамыз етіп. Ай көріп отырмын ғой. Қазір ана Илиф үйіне шығады, жоғалып кетеді. Ағасы барады да бақшадан тауып алып келеді, сосын ағасының бәрі кешіреді. Басар жоқ. Ұйықтап та көре бересің бе? Сериал ғой. Ай көріп отырмын ғой. Руслан, қалайсың? Мынаны бір клиенттен алып қойым, үйге апарып бересіңші. Келіп тұрсың, апарсай бар. Ой, мен қолым босамай тұрмын, апарасыңші. Ой, келіп тұрсың, көтерде апарып тұрсам мен. Аға болсаңызшы, не істеп жатсыз? Міне, болды, болды, кетеміз, кетеміз, болды. Апарып бере сал. Руслан, ақшаны қайтаратын уақыт келді. Жігіттер, болмай жатыр бір күн, а? Бір күн дейді. Біз саған банктен келдік пе? Жоқ, жігіттер, нөл, минустан. Жігіттер, бір күн тауып беремін. Бір күн емес, бір сағат уақыт береміз. Бір сағаттың ішіне ақшаны алып келмесен, үйге кіреміз. Құтынбай, құтынбай деймін саған. Енді не істесем болады? Налған ақшамның кесірі Айнарға тиіп кетуі мүмкін. Айнарды ұмытсың, әне деп жауап беремін. Қайда жүрсің? Сонда сен мамайсың. Ақша не қылдың, алдың ба? Парольді ұмытқан жоқсың ба? 30 мыңға саған телефон алдым ба? Шымен де ма? Сыйлық қама сонда? Тақтай тұршы! Алло? Жанара, прикинь, мам бүгін Рус телефон сыйлады ғой. Рахмет. Давай сосын звондаймын я саған. Так, звондадың. Болды ғой, қой шеш. Осы мен 89-шы адамға звондаватсың, ол жарайды ғой. Түу, Жан. Енді сені маған телефон сыйлағаның мақтануға тұрарлық болып тұр ғой. Ты не горбатся? Суға жүзу... Жан, ты нас қайтадан ставка тігіп жүрген жоқсың ба? Қайда ставка қумай отыршы осы? Не деп қоям мен? Ауа жетпей суға батты деп қоям ба ставканы? Ауа, жүрет. Бәсе. Және? Кекеміз бұлдағансыңыз. Әне деген штамсыз адам. Не болды сұншама? Саумасы ба? Саумасы ба? Капитан Заманбек Қуатыч. Е, айта беріңіз. Так, мен жоғалған телефон іздеп жүрмін. Программа сіздің үйді көрсетті тұр. Значит, андағы программаңыз Қуат? Нау бұл біздің үйді көрсетті? Кешіріңіз, бұл программа ешқашан қумаған. Сондықтан мына телефонды қайтарыңыз. Қайтармаймын, бұл менің телефоным. Бұның иесі басқа кісі. Қайтарыңыз. Бұның иесі мен. Қалай қайтарам? Не отыр? Жан, айтшы мына кісіге келіп алып, телефоныңыз ұрланған қайтарыңыз дейді маған. Қайтармаймын бұл менікі. Картаны түсіндірем ба, бара ғой. Қойшы, Руслан, түсіндірудің қажеті жоқ. Негізі телефон менікі, оның қатысы жоқ, негізі әйелім ғой. Менікі ол телефон маған сыйлаған. Так, қазір барлықтарыңыз бөлімшеге барамыз. Жүріңіз, түсініктеме жазасыздар. Руслан, негізінде ол баста негізі маған жағалай берген ғой телефонды, осы кісі берген ғой маған. Қалай, Руслан? Негізінде қалай. Так, тоқтан. Қазір үшеуіңізде бөлімшеге барасыздар. Кеттік. Түсініктеме жазамыз. Қандай бөлімше? Жинал, жинал, тезірек. Руслан! Аналар ғой, тоқта! Тоқта! Аналар, розыста жүр. Қозғалма.
Бір, телефон. Стар. Бәлі әкен. Жаңа байға ашыңыз. Байға. Қосылама. Мама. Бол-бол, тез-тез-тез, өзің немесі маңарды байға. Қосылама. Сендер де қосылмаңдар. Мен. Бөлімшеге барамыз. Сау. Салдыңдар ма, мұңбағандар? Бол. Болсаңыз жаңа байға. Кеттік, шық. Ақында. Давай, соққа шеш. Асықпа. Асықпа, шық. Кешір әдір. Болды әз. Аға, заттарыңыз алып қойды. Әкел. Кешіріңіз. Руслан, сен сонда қайтадан сол ставкаларынды қойып жүрдің ба? Я, енді не істеймін, менде басқа вариант болды ма? Ай, егер ана екеуінен құтылмасам, саған да кесір тиіп кетеді ме деп қорыққан жоқпын ба? Егер менде басқа вариант болса, ставка тікпеймін ғой мен. Жарайды, қоя берш бол. Шай ғой, шай жей. Бастысы қарыздарынан құтылдың. Құмар ойынның қызығынан шығу қиын екенін түсіндім. Тығырыққа тірелгенде алып шығады деп ойлайсың. Керісінше одан сайын тығып шығармай тастайды. Енді жоламағаным осы ставка болсын. Осы аптада алғаш рет ипотекамды төлеймін. Бірақ менде ақша жоқ. Әлде тағы кредит алсам деген. Оны немен жабам? Дұрысы таныстардан қарыз сұрау. Ең болмағанда үстінде процент жүрмейді. Әлі түсе қойған жоқ па? Жақсы ештеңе алмас, Айымжан. Айымжан, тағы бір хабарласам саған. Жақсы, Айымжан. Мүмкін хабар берерсің маған. Таң атпастан кіммен жан, жан деп сөйлесіп тұрсың? Тоқалым мен? Қош, саған қандай адам қарайды, Руслан? Не, сен не, адам емессің бе не? А, кешір. Кетші барар. Не ол тек қызған? Жұмыстағы секретарша қыз ғой? Ай, шо, қыз ба? Жоқ, мужик, айым деген 86 жылғы. Қыз ба дейді ғой? Не ол тек қызған? Осы тоқал алам ау деген бар ғой, сен осы қоу жүрсің соңғы уақыттары. Алып алыш, қарайтын болса саған бұрыр. Айым дейді ғой. Жаным, алтыным, сен деген мен шаршап жүргенімді көріп, көмектесіп жатсың ба? Әрең алдың ұқырсын. Мен астын сүртіп қоймайсыңдар ма кішкенде? Балшық-балшық болып отыр, шөп өсіп отыр астында. Мә, мен балшық-балшық болып қалды. Онда агород егіп картошка отырғызсай, как раз үйде тамақ жоқ еді. Ей, не тіліңнің жағыңа сүйеніп отырсың сен? Я не понимаю твои такие шутки. Эй! Язык на подбородок вот так не стоит, ну да? Ладно. Смотри, мне еще. Она жерлер, степшешь? Ага. Ну, на жахтар, на жахтар. На жерш. О, ага. Алатын болдыңыз ба, ханым? Алмайым. Неге? Ұнамай қалды ма не? Алыңызшы. Аласыз ғой, ә? Жоқ, алмайым. Рахмет. Бірден айтпайсыз ба солай? Ешкімден қарыз ақша таппаған соң, көршім үйленді. Руслан, менде де болмай тұрмын. Өз білесің шеттей балашаға, оларға дәптер керек, ұрышқа керек, серкул керек, сүрет дәптер керек. Анау мынау дейді, әйелім екі қабат. Анау жем дейді, мынау жем дейді.
Biz büşkü deyip olup tamakka doymaydı. Jana baydan akşam sorayımın de özüne berim gelip etti. Jana çeke. Tındalmaydı. Baska yerden tabar. Sen nege mojna çası bop jumış istemesin? Ojo, oğan denizalı jetpeydi o bizde. Ну, ушқан денсаулықтың керегі жоқ қой. Үйіне барасың да, мебелін қимылдатып бересің, ақша аласың. Ой, ертең біреудің мебелін қимылдатып жатыр. Оны сындырып алып, оның ақшасын төлеп жүретін жағдай жоқ бізде. Ой, мен істеген қиындығы жоқ. О, қиындығы емес. Ұятына шеш. Әйтпеймін, ертең Руслан деген біреудің үйінде мебелін қозғап, анамның шаруаларын жасап жүр деген ыңғайсыз ғой. Жеке, жаңағы жұмыс қалай керем оған? Мұның өзің приложениесі бар. Соған тіркелесің, анкета толтырасың. Бұл, сообщениемен келіп жатар жұмысы өзі. Да. Үйде отырып жұмыс жасау деген осы. Қандай приложение дедіңіз? Заказ көп болу үшін анкета мықты болу керек. Сол себептен өтірік болса да анкетін керемет қылып қоймаймын ба? Толық жүргізем, абай жасырам, евроремонт жасау. Жасап тастаймын ғой. Кім біліп жатыр дейсің, жаза берейін де. Фен, кір машина, ыдыс жуатын машина. Мен тура берсең 40 ақша тауға болатын сияқты ғой. Жан? Ау. Не істеп жатсың? Жай-жай отырғам. Дәре. Айнұр қатты қызғаншақ болғандықтан мына жұмысты айтпайын деп шештім. Саған жарысатын сияқты. Мен істеймін ғой мына. Балық қой мына. Иә. Күшті. Жанка. Бау. Мына пиджак маған жарасатын сияқты ма, қара? Иә, жарасып тұр. Жарасып, әдемі жарасып тұр. Иә, алайын иә. Асуй. Кешіріңіз, бұл менікі. Кешіріңіз, бұл уже менікі. Сіз дұрыс түсінбедіңіз, бұл менікі. Сіз де мені дұрыс түсінбедіңіз. Мен бірінші киіп көрдім, значит, менікі. Жоқ, мен сізді түсінемін. Мына жақта скидкасыз таласып тұрсыз әдемі киімге. Бірақ ренжімеңіз. Мен бірінші. Айтыңызшы, пожалуйста. Не болып жатыр? Кешіріңіз, мына қызға түсіндіресіз бе? Мен бірінші болып киіп көрдім, значит, мен аламын. Менікі. Кешіресіз, бұл пиджак бұл магазиндікі емес? Айттым ғой сізге. Мен осы жерге шешіп қалдырып кеткен болатынмын. Менің киімім. Тезірек бере қойыңызшы, кетуім керек. Кешіріңізші, күшті екен, қайдан алдыңыз? Ешқайдан алған жоқпын. Мақсат мамырайым сыйлаған. Вау, девушка, пожалуйста, мен сол жігітпен таныстырыңызшы. Жерма, жерма, алты, айнұрымды ойласа. Осылай жұмыс жасасам, күнде 3-4 заказдан болса, 6 күнде ипотекадан құтылайын деп тұрмын. Но не? Но не? Сандық қой, ішіне сақиналарын салып іш. Сережке, анау, но не? Телефонды, но не деп сұрағаныңыз қоласыз. Неге телефоныңның паролін ауыстырып сағын? Бә, ауыс көткен бә? Қалтамда тұрып ауыс көткен шағын бұл. Я, бірақ қалтамда тұратты өзімен өз настройкаға кіріп, сменит пароль деген кіріп көзетті да пароль ауыс көтеді ғой. Я, не деген ақымақпын? Я, да, енді қалтада мен бүгін деген жаңа көп қозғалдым, бұлай-бұлай қозғалдым, анда басып-басып көткен шығар, андай. Үже қалтам жоқ қой, мен білесің ғой. Терге қосылғанда күтіп басып-басып өзгеріп кетеді ғой. Ойнайын деген екенсің, я, мен? Не? Қан, аш, фейсаппен.
Руслан, дұрыстап! Мұрының кесігі мен? Қойшы болды, ашы. Ту, ашы! Неге ауыстырып тастайсың? Ашымай ана бәрі. Ашып бер. Да, чешіп, демал чеш кішкене. Еркесі мақан ғо. Серьезно? Ойна ойтам бұқырсын. 112-ден. Неге емінде еркесі мақан? Одан да осыға дейін қызыр көп қо? Ойыма келгесін айта салдың болды не? Ойлап жүрген болып тұрсын ғо. Сен мен кеуіп қалған ба? Ә? Ей, сен менде барсың. Отбасым бар, шүкір. Ипотекім бар оның үстіне. Қалай алам мен басқа біреуді қумаш талаға. Кім бұл еркес мақан? Екеуміз нарамыз ұстап тұрған ипотека ғана дейсің ғой. Жарайды бақты. Заказдардың көптігі қуантқанымен жұмысы өте ауыр. Белінде ауырып кетті оның үстіне. Бірақ қазір ауыратын уақыт емес. Тезірек ипотеканың ақшасын тауып қойым керек. Дерді сәбіз күріш ет ала кеш. Сен чес случайны плов пісірейін деп отқан жоқсың болса? Иә, қайдан біліп қойдың? Интуиция ғой ойлаш. А сен қайда барасың? Шаруалармен барып кетемін. Қашан келесің? Не керек саған? Не сұрай бересің, айтесің, бүйтесің, қашан келесің, қайда барасың? Не керек ол саған? Адам басын кетіріп. Давай. Жаным, ұсаған. Рахмет. Мені жемейсің ба? Жоқ, тойып тұрмын. Үшін шақырдым. Саған айтатын әңгіме бар. WhatsApp деген нәрсе бар ғой. Сәлем жандар, қалайсың? Жақсы. Мен бүгін кеш келем. Давай жан. Не әңгіме? Шынында әңгіме бар. Жүрсе айтам. Айнұр, бір нәрсе айтам деп шақырып едің ғой.
Қазір мына жерді одан кейін кухняны тез-тез жинап тастайықшы, я? Сосын асықпай отырып айтып берем. Енді үйтіп жинайтын болсаң, қашан әңгіме айтамыз екеніміз? Дұрыстап жинасайшы. Жинап отырмын ғой. Сестрамның қызы шетелде Гарвардқа әкімнің грантын ұтып алыпты. Шымба? Иә. Күшті қандай. Су үйдегілердің бәрі қуанып жатыр мен. Сен пиязға жылап тұрсың ба? Жоқ. Көрем ой жылап тұрмын. Мен де ғой. Русланның біреуі бар. Қош! Қайдан біліп қойдың? Телефон паролын өзгертіп саған. Сосын? Сосын түніне қарай, просто ұйықтап қалады. Ұйықтаса не болды? Ол деген бар ғой, күні бойы біреумен жүреді. Қыдырады, шаршайды. Содан соң түніне қарай ештемеге желаниесі жоқ, ұйықтап қалады. Не? Ештеңеге желание жоқ дейді. Айналайын, бостан босқа күдіктенбе. Біріншіден сенде дәлел жоқ. Екіншіден ипотекасы бар еркектерге қыздар қарамайды. Түсіндің ба? Сен кім болса да қарайын деп тұрсың ғой мысалы үшін? Жоқ. Жақсы сонда, мен кеттім, ал сен Русланнан босқа күдіктене берме. Иә, иә. Түсіндім. Сосын бүгін маған звондама. Мен ұйықтаймын. Түсіндің ба? Давай. Жанар Раха, ұйықтай. Біздің Рахат қайда жүр екен? Руслан, мынау не? Шалбар, жүнді болып қалған ба? Науш. А, не ғой? Жаман ойлама, түсіндіремін қазір. Түсіндір. Ей, не балдырайды тұрсын адамға? Ең кесен көзің шығып қалайын деп тұр ғой жерге. Кетші бар адам басын кетірмей, жаңа келіп жатсам өзім жұмыстан. Түсіндірсеш енді. Көз балдырайып кәдімгідей. Ей, не бақырайсың енді? Әр түрлі жағдай болуы мүмкін бұл жерде. Енді деген біреудің мебелін тасып бересің, анауын бетесің, мынауын сөйтесің. Соны муж на час деп айтады, не бақырайды маған? Мынау не сонда? Жақсы жұмыс деген үшін бердің ма? Ой, енді оны деген ондай проблема қылмай ақ қойшы. Ойланып кетесің, жұмыс жасап жүрген кезде мүмкін қалтасына салып аласың, я мусор шығарып жатқан кезде қалтаңда кетіп қалуы мүмкін. Я біреу салып жібереді ме? Кім біледі оны? Кімдердің үйлерінде? Әртүрлі ғой енді жалғыз басты әйелдер, үйлерінде еркек жоқ, соның ішінде помада ананы ол шашылып жатады, мусорға шығарып лақтырып тастайын деп жатқан шығармын, оны қайдан білесің? Шоп бар көз бар. Білген болсын бар ғой сен үйстетініңді. Айтпайын деп едім осындай жұмысқа шығайын деп жатқанын. Айтпаған дұрыс болған екен еще. Келгенде бір шай әзірлеп қоймайсың ба? Көзің бақырайып жұмыс істемейсің үйде. Муж на час? Ол нәрсе официально болып кеткен ба? Я солай шығар білмеймін. В общем, күйеулер жоқ әйелдердің үйлеріне барады да, бүкіл жұмыстарын істеп береді. Қолынан бір тірлік келмейтін адам бар, қалай істеп жүргенін білмеймін. Айнұр, мен кеш келем. Сәттілік. Аха, көріскенше. Йо, сен үші сәттілік дейсің ба оған? Енді мен не істеймін? Мәссаған.
А менде бір идея бар. Бар ғой. Қазір ана Руслан барған әйелдің шашын жұлып қолын ұстатам. Ей, шашты рас. Тұр. Білмейміз қой, біз мүмкін жұмыстарымен кеткен шығар. Енді не істейміз? Не істейміз? Сыртқа шыққан күтеміз. Ұзақ күтетін болдық қой. Неге? Мен білетін Руслан болса, ұзақ күтеміз. Ой, рахмет, балам. Шықты. Жақсы. Шықпайын. Жұмысты жақсы істейді екенсің. Рахмет көп-көп. Аха. Мә, Руслан, әйелдерге түк вкусы жоқ екен. Шағын қатысы жоқ. Саған рахмет. Тап қолыңды! Мен кемге не бар? Не бар деді? Мен бар, мен! Бер дедіңіз. Ей, шу. Пусти, не, кім алсаған? Бер, бір тәнші қоласын. Ей, Жан, кешірші. Уәде берем, екінші қайталанбайды. А, сен оны тағы қайталағың келе ме еще? Жоқ, мен сен қызғанып кеттім ғой, не істеймін? Қой, шей. Неге ашулана бересің солай? Ал сол жұмыс істеген болса, сол ақшаға онда ипотеканы төлеп тастамаймыз ба? Ей, ол ақша жетпей! Сен кесірінен жұмыстан да шығып кеттік. Жан, кешірші. Көжей. Екінші, қызғанбайым, мазаңын алмайым, шын айтам. Кешірші. Тек андай, нужна час болмашы. Енді ақша табу керек емес пе, қызықсың? Жұрттың үйінде нужна час болғанша үйде болмайсың ба? Үйде болып жүріп қой, қойшы. Кәні, ана кухнядағы свет жасамайды, ваннада деген су кетпей тұр. А, сен соны айтып отырсың ба? Жан, кешірші. Қойшы. Жан. Осы қызғаншақтық әйелдермен бірге жаратылатын дүние сияқты. Ер адам бір іс бастаса болды, әйел қызғанатын жағын тауып отырады. Әрине, бұл еркектерге ұнамайды. Сондықтан әйел адам бақытты болғысы келсе, әр нәрседен қызғанбай, еріне толық сену керек.